Ассалаумағалейкум. 9 маусым, июнь 2024. Авторынок Барыс. Авторынок Барыс. Базар. Азайып кетті базар. Утилизбор алынады дегенсің ба? Сағат 9:30 болды. Негізі 9:30-да толып тұратын мына жақта машина. Ниссаннан бастаймыз. Nissan 2001 жылғы, екі объем автомат, 3 миллион 100 дейді. Осы номерде. Nissan қандай мынау? Білсеңіздер, жазып кетіңіздер, мен білмейді екенмін мынандай маркасын. 3 миллион 100. Қасында Mitsubishi Galant 98 жылғы. Екі объем автомат, 2 миллион саудасы бар. Осы номерде. Менің бүгін кішкене күнге аллергиям бар еді. Сол кішкене қозып тұр. Айып етпейсіздер. Түшкіріп жатсам. Volkswagen дейді. 2006 жылғы, 1.8 механика. 1 миллион 100 осы номерде. Volkswagen қандай мынау? Бұның да маркасын білмейді екен. 1 миллион 100 дейді. Subaru Legacy ма? 1 миллион 800 универсал. За снятие 200 тысяч. 97 жылғы, 2,5. Opel Vectra. Все вы ему отдаете, снялась вот с этими номерами. 96, 1,6 автомат, миллион 700. Осындай. Қасында Hyundai Getz 2007, 1.6, 2 миллион бағасы. Осы нөмірде. Camry бар екен қасында, десятка. 95 жылғы Camry. 2.2 механика, 2 миллион 450 осы номерде. Қасында Nexia 2013 жылғы, миллион 400, родной краска дейді. Mazda 626 универсал. Бағасы қанша? Миллион, миллион бағасы. 1 миллион. Универсал. Nexia. Родной краска дейді. 1,5 миллион окончательно осы номерде. Пентосы бар дейді, 1.2. Капоттың асты осындай. Volkswagen Passat Универсал B3, екі объем инжектор, 91, один хозяин, без вложения, миллион 770 мың осы номерде. Қасында сэшка тұр, ешқандай ештеңе жазбаған. Гольф тройка Volkswagen. 1 миллион 300 бағасы, 1.8. Волга 31 105, 2004, 406 карбюратор, миллион 400 осы номерде. Газ қойылған екен, газ бар. Істей ма, істемей ма, сұрап аласыздар. Лада Гранта 2013, 1.6 осы номерде. Бағасы қанша, брат? 3 миллион. Бәрі родной дейді, 3 миллион. BMW 98 жылғы, 92 екен, 2 де 5, 2,5 миллион осы номерде. Осы номерде қасында Гольф тройка тұр тағы бір, қазір көрсетеміз. 93, 1 миллион 550 осы номерде. Осындай қасында Карина Е универсал тұр, ештеңесі жоқ. Тойота Карис, Кариб, оң жақ рульді, 97 жылғы, 1.8 автомат, 2,5 миллион, саудасы бар осы номерде. Кариб осы қатарда тұр ма, жоғарырақта ма? Аха, қазір Opel Vectra универсал, 96, 1,6, миллион 800 осы номерде Vectra. Қасында Subaru Legacy, 94, универсал, екі объем, механика, 400 мың теңге дейді десең да, миллион жарым осындай Legacy. Қасында BMW тұр екен, 92, 2,8 миллион жарым. Ланос, механика. Максима ештеңе жазылмаған. Цефиро, 96, екі объем, автомат, 2 миллион 190 осы номерде. Осындай бағалар. Каналға тіркеліңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Базардың мәні қашқан уже, бұрынғыдай сауда да жоқ, машиналар да жоқ. Осындай.